1997 жылы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде ана тілі баспасынан жарық көрген Елбасы кітабының тұсаукесер рәсімі өтті. Күләш Байсейітова атындағы ұлттық опера және балет театрында жазушы Ілияс Есенберлиннің 90 жылдық мерейтойына арналған «Алмас қылыш» атты еске алу кеші өтті. Павлодарлық студенттерден құралған құрылыс жасағының штабында жастардың еңбек биржасы жұмыс істей бастады. Бұл бастама оқу орны түлектерін жұмыспен қамтамасыз етуде бірінші көмекші болуда. 1944 жылы Сымбат дизайн және технология академиясының ректоры, экономика ғылымдарының кандидаты, өнертану доценті, техника ғылымдарының докторы, Қазақстан Республикасы ұлттық инженерия академиясының корреспондент мүшесі Асанова Сабыркүл Жәлеубекқызы дүниеге келді. 1953 жылы әйгілі дирижер Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, шығармашыл жастардың жігер фестивалі, бірінші республикалық дирижерлер конкурсының лауреаты Жалғасбек Бегендіков дүниеге келді.